Қайырлы күн көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат қызметі, студияда Армангүл Тоқтамұрат және сурдо аудармада Самал Нұрым. Мемлекет басшысы Хорватия Республикасының президентіне құттықтау жеделхатын жолдады. Қасым-Жомарт Тоқаев Зоран Милановичті және хорват халқын ұлттық мереке мемлекеттілік күнімен құттықтады. Президент өз сөзінде Хорватия Европа одағының белсенді мүшесі ретінде өзінің тұрақты даму, халықтың әл-ауқатын жақсарту жолында елеулі жетістіктерге қол жеткізіп жатқанын атап өтті. Астана мен Загреб арасындағы мазмұнды саяси диалог пен дәстүрлі достыққа сүйене отырып, ынтымағымыздың аясы жылдан жылға кеңейіп жатқан ризашылықпен атап өтемін. Бірлескен күш-жігеріміздің арқасында елдеріміздің сан қырлы байланыстары болашақта одан әрі нығая түсетініне сенімдімін деп жазылған жеделхатта. Мемлекет басшысы достас хорват халқына құт береке тіледі. Оралдағы Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінің ректоры ұсталды. Мұны сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі хабарлап отыр. Оқу орнының басқарма төрағасы Әсет Қалиев бұл қызметке 2022 жылдың 42-інде келген болатын. Ал Ақмола облысында кәсіпкерден қосымша жұмыс істеуін талап еткен әкімге қатаң сөгіс жарияланды. Бурабай кентінің басшысы алаңды абаттандыру бойынша тендерді ұтып алған серіктестікке жобалық сметалық құжаттамада қарастырылмаған міндеттерді жүктеген. Осылайша жеке компанияға 400 000 теңге көлемінде материалдық шығын келтірген. Мұны облыстық прокуратура тексеріс барысында анықтады. Қозғалған тәртіптік іс бойынша аудан әкімі Бурабай кентінің әкіміне қатаң сөгіс түріндегі тәртіптік жаза қолдану ұсынылды. Аудан әкімінің үкімімен Бурабай кентінің әкіміне жоғарыда аталған тәртіптік жаза қолданылды. Атырау қаласындағы шаруа қожалықтарының 3000-нан астам гектар аумағы суда қалды. 265 шаруашылықтың 37-сі тасқын су зардабын тартып отыр. Бүгінге дейін Соколов өзені бойы Алмалы және Еркін қала ауылдық округтер бойынша 18 мал шаруашылығы және 19 егіс алқабы тіркелген. Тағы су басу қаупі бар 180 шаруа қожалықтарында тәулік бойы кезекшілік ұйымдастырылған. Қазіргі уақытта әкімдік тарапынан қиын жағдайда тап болған шаруаларға техника, жанар-жағармай, құрал-жабдықтар және малға қажетті жем-шөппен көмек көрсетіліп жатыр. Шығындары ол ертең комиссия болып тексеріліп, сол кезде қалалық әкімшілікпен және облыстық жаңа егін шаруашылығы және кәсіпкерлік басқармасының бірлесіп комиссия арқылы шығындары есептеліп төленеді. Үкімет басшысы Түркістан қаласына ерекше мәртебе беру туралы заң жобасын парламент мәжілісінің қарауына жіберді. Бұл құжат мемлекет басшысының аталған аймаққа жұмыс сапары барысында берген тапсырмаларын іске асыру үшін әзірленді. Заң жобасы Түркістанның рухани және тарихи орталығы ретінде қалыптасып, дамуына негіз болмақ. Сондай-ақ мәдени мұраны сақтау және жаңғырту түркі әлемінің рухани астанасы атанған қаланы туристік орталық ретінде дамытуды көздейді. Одан бөлек Қожа Ахмет Яссауи сынды бірегей кесенелер тарихи объектілерге қауіп төндіретін құрылыс шаруашылық қызметті жүргізуге тыйым салынбақ. Сенат депутаттары органикалық өнім өндірісі және айналымы туралы заңды мақұлдады. Құжат табиғи таза өнім өндірісін арттырып, контрафактілі тауарлардың таралуына жол бермейді, деді сенаторлар. Өйткені құжатта органикалық өнімді өндіруге және таңбалауға органикалық өнім айналымына тікелей талаптары белгіленіп, есепке алу және қадағалау жүйесін енгізу көзделген. Ауыл шаруашылығы вице-министрінің айтуынша, қазір органикалық өнімді қолдан жасап немесе табиғи таза деп жалған айтып тарататындар көп. Енді мақұланған заңға сәйкес органикалық өнімдер таңбалануы керек, тіпті таза өнім сертификатын алуға кететін шығын мемлекет тарапынан субсидияланбақ. Еуразиялық экономикалық комиссия одақ елдеріне темекі үшін ортақ акциздік мөлшерлемені бекітті. Бұл келісім бойынша одаққа мүше мемлекеттерге 2029 жылдан бастап темекі акцизінің бағасы 1000 темекіге 45 евро мөлшерінде болуы тиіс. 2024 жылға дейін акциз бағасы 1000 дана үшін 35 евро болған, акциз тұтыну тауарларының және көрсетілетін қызметтердің бағасына қосымша салынатын салықтың бір түрі. Яғни салық өскендіктен темекі бағасы қымбаттауы мүмкін.
Жасанды интеллекттің мүмкіндіктері, оны қалай жасауға болады. Қазақ тілінде онлайн-контент жасаушылардың форумында осы және өзгеде қызықты технологияның мүмкіндіктері жайлы ақпарат берілуде. Әріптесім Самал Қабышева болашақтың дидары, жаңа технологиялар және медиаты Қазақ форумынан тікелей байланысқа шығуға дайын. Самал, қайырлы күн, форум қалай өтіп жатыр? Сіз эфирдесіз. Қайырлы күн, Армангүл. Я дұрыс айтасыз. Билғы Қазақ форум, Қазақ медиасының дамуына, Билғы Қазақ форум жаңа технологияның дамуына басымдық беруде. Яғни жасанды интеллекті біз қазақ тіліндегі онлайн контентті қалай қолдана аламыз. Ол үшін қандай бағдарламаларды пайдалану керек. Осы және өзге де барлық сұрақтар төңірегінде қатысушылар жауап алуда. Және де түрлі өзге де тақырыптар жөнінде панельдік сессия өтіп жатыр. Айта кетейік, бұл форум биыл 7-ші жыл қатарынан өтіп жатыр. Дәл қазір менің қасымда ұйымдастырушы осы форумның мақсаты жайлы айтуға дайын. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Форумның негізгі мақсаты қазақ тілді контент өндірушілердің басын қосу, бірге алдағы бара жатқан бағытты талқылау, проблемаларды талқылау. Биыл мысалы біз жаңа технологиялар, жасанды интеллекті бізді қайда алып бара жатыр, ақпарат тарату бізде оны өндіру мен тұтынуға қалай әсер етіп жатыр, сол бақты дәл қазір сессиялар өтіп жатыр. Кешке қарай екі мастер-класс болады, ол жерде біз ақпарат өндірушілерге осы жасанды интеллектіні ақпарат таратуда қалай өнімді, яғни жұмысты өндіру үшін қалай пайдаланамыз. Сол мақсатта екі мастер-классымыз өтеді. Және ауқымды кеңейту үшін біз аймақтардан, басқа қалалардан оншақты контент өндірушілерді арнайы алып келдік осы жерге. Қазір сол осындағы мамандармен араласы бір-бірімен пікір алмасып жатыр, таныстық орнатып жатыр, яғни өздеріне жұмысына қажетті дүниелерді алып жатыр. Жалпы бұл форумға кімдер қатысып жатыр? Ауылларға кімдер ақпаратты беруде? Бұл форумға контент өндірушілер қатысып жатыр. Тұтынушылар емес, контент өндірушілер. Ол дегеніміз журналистен бастап, әнші, кино саласының адамдары, немесе TikTok блогер, барлық интернетке контент салатын адамдар. Рахмет. Айта кетейік, бұл форум бүгін аяқталады. Ал толық ақпаратты кешкі жаңалықтарда, яғни 8:00-де тарқатып айтамыз. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Армангүл. Кешке күтеміз. Рахмет, Самал. Ақтауда 30-дан астам зейнеткер 3 айлық курс оқып, гид экскурсовод сертификатын иеленді. Енді олар Маңғыстауға саяхаттап келген туристерге қызмет көрсетеді. Күміс жас әлеуметтік жобасы аясында білім алған тұрғындар алдымен компьютермен жұмыс істеп, ағылшын тілінде сөйлеуді үйренген. Содан соң экскурсия ұйымдастырып, өткізуді, бағыттарды құрастыруды және экскурсоводтың портфолиосын жасауға машықтанды. Курсы бітірген зейнеткерлердің ең жасы 52-де, ең үлкені биыл 87 жасқа шығады. Февральдан бері осы оқып жүрміз, 24-ті аман сау бітірдік. Экскурсия, сосын компьютерден, сосын ағылшын тілінен аптада 2 рет дәріс берді. Өзіміздің оқытушы профессор құрамынан, біздің білім алушыларымыздан кері байланыс алып, осының барлықтарын осы бір ұзақ мерзімді емес, осы кварталдық мерзімдік курсқа жалғастырамыз ба деген ойымыз бар. Біз қазір бір мамандықтан бастадық, енді қосымша мамандықтардың санын талқылаймыз. Әзірге осы, келесі ақпарат топтамасы 15:00-де эфирде жүздескенше.